Қаладағы өндіріс орындарының бірінде өрт шықты. Оқыс оқиға солтүстік фанер комбинатында орын алды. Аталған нысанға құтқарушылар лезде жетті. Мамандар бірден от ошағын анықтауға кірісті. Қызыл жалын фанер кептіруге арналған пештен шыққан. Өртті ауыздықтау үшін өрт сөндірушілер екі оқпанмен су тартты. Мекеме қызметкерлерін эвакуациялау жұмысы да қызу жүргізілді. Сыртқа 60 адам шығарылды. Бір жан от ошағынан құтқарылды. Белгілі болғандай өндіріс ошағында ешқандай өрт шықпаған. Өрт сөндірушілер тек өздерінің және кәсіпорын қызметкерлерінің дайындығын тексеріпті. Яғни бұл кезекті өрт тактикалық оқу жаттығу. Өрт тактикалық жаттығуында Солтүстік Қазақстан облысының өрт сөндіру және авариялық құтқару мемлекеттік мекемесінің 8 бірлік техникасы жұмылдырды және 35 адам жеке құрам. Бұл объектте өте үлкен өрт жүктемесі бар, өздерің көріп отырғандай. Ағаш өңдеу зауыты болғаннан кейін ағаш продукциясы осы зауытта көп, оның бәрі жанғыш. Тактикалық жаттығу уақытымен алсақ шамамен 40-50 минут, ал егер де кәдімгідей өрт болатын болса, онда көбірек уақыт кетеді. Онда өйткені өрттен қауіпті факторлар бар. Мұндай шаралар өрт сөндірушінің кәсіптік деңгейін арттырады. Бүгінгі өрт тактикалық оқу жаттығуға Әділет Ғалымов та қатысты. Азаматтың 1,5 жылдық жұмыс өтілі бар. Осы уақыт ішінде маман осы сынды жиындарға бірнеше рет қатысқан. Қоңырау түскеннен бастап барлауды жүргізе бастадым. Және осы объектке келгеннен кейін менің шешіммен екі газ түтіні қорғау қызметі ұйымдастырылып, екі стволмен өртті сөндіруге кірістік. Жалпы мұндай шаралардың маңызы өте көп деп ойлаймын. Себебі қазіргі кезде жаңадан келген өрт сөндірушілер өте көп жас, 20-21 жас аралығында. Сонда өрт сөндірушілерге жоғарғы деңгейде тәрбие береді. Мұндай іс-шараларды өткізуді өрт сөндірушілер дәстүрге айналдырған. Қаламызда өрт тактикалық оқу жаттығу жиыны айына бір рет ұйымдастырылып отырады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.